2018-жылда қатты ауырып қалып, врачтарға қаралғанымда бронхит астма деп маған диагноз қойып берді. Содан дәрі-дәрмектер жазып беріп, соларды 2 жыл бойы ішіп келдім. Симбикорт 3 ай ішесің, 3 ай демаласың. Қатты адышқа болам, жүргенде шаршаймын. Тамағым құттай салқынға жөтелемін. Содан дәрмектерді қолданып отқанда қояды. Если ішпесең, тағы басталады. Содан 2020 жылдың июнь айында Мейрон Хелл Групп компаниясының продукцияларын алдым, саумал. 2 мезгіл іштім, жайлап адышқам қоя бастады. Содан А және Б витаминді алдым. Оны іштім, жөтелім кетті, адышқам кетті, жақсара бастадым, жайлап. Сол 6 ай ішуім, врачтар деген 6 ай ішесің деді максимальный. 6 ай мына бітейін деп қалды. 6 ай ішкенде уже менде адышқа да жоқ, жөтел де жоқ, құттай салқын